Коронавирустың екінші толқынына байланысты еңбек нарығында қандай өзгерістер орын алуы мүмкін? Толығырақ цифрлық Қазақстан хабарының бүгінгі санында. Биыл 300 мыңға жуық қазақстандық электрондық еңбек биржасының көмегімен жұмыс тапты. Қазіргі уақытта еңбек кезет сайтында 40 мыңнан астам бос жұмыс орны орналасқан. Ал түйіндеме саны 6 есе көп, яғни жұмыс іздеп жүргендерден 237 мың хабарландыру келіп түскен. Еңбек кезет мәліметтері бойынша көбінесе білім беру және құрылыс саласындағы мамандар қажет. Сондай-ақ тігіншілер, жүктеушілер және әртүрлі жұмысшылар да сұранысқа ие. Еңбек ресурстарын дамыту орталығы осы жылдың 2-ші 90-ында жұмыссыздық деңгейі 5%-ға өскенін хабарлады. Бұл шамамен 450 мың адам. Но при этом значительно выросло. Бірақ бұл ретте уақытша жұмыссыз адамдардың үлесі айтарлықтай өсті. Тиісінше адамдардың белсенді емес топтардың жұмыспен қамтылу деңгейі 18% көлемін құрайды. Уақытша жұмыссыздар қатарына демалысқа кеткен адамдар және жеке себептер бойынша рұқсат алғандар жатады. Дағдарыс кезінде қазақстандық еңбек нарығында жұмыс уақытын қысқарту процесі жиі орын алады. Электрондық еңбек биржасының мәліметінше, карантин кезінде елде 36 және одан да көп сағат жұмыс істейтін қызметкерлер саны азайды. Ал 30 сағаттан аз жұмыс істейтіндердің саны керісінше өсті. Еңбек ресурстарын дамыту орталығы нарықтың COVID-19-дың екінші толқынына қалай әсер ететінін талдады. Мы проводили анализ. Біз екінші толқын басталып, карантиндік шектеулер енгізілген жағдайда қалай болар екен деп талдау жүргіздік. Бұл ең алдымен жұмыс ерекшелігімен, біліктілік деңгейімен және саламен байланысты болады. Біздің бағалау бойынша шамамен 4 миллион адам жұмыс режимін сақтайды. Бұл негізінен экономиканың негізін қамтамасыз ететін өнеркәсіп, денсаулық сақтау секторлары. Сонымен қатар ауыл шаруашылығы саласында да үлкен өзгерістерді күтпейміз. Сарапшылардың болжамы бойынша 2 миллионға жуық қазақстандық қашықтан жұмыс істеу режиміне көшуі мүмкін. Оларды ақы төленетін немесе төленбейтін еңбек демалысына жібереді. Бұл сауда және қызмет көрсету саласының мамандары. Ал 167 мың қазақстандыққа жұмыстан айырылу қаупі төніп тұр. Бұл біліктілігі төмен қызметкерлер. Жақында республикада тегін онлайн курстар өткізіле бастады. Қазақстандықтар халықаралық білім беру алаңында. IT, гуманитарлық ғылымдар, экономика, физика, медицина, кәсіпкерлік және маркетинг сияқты бағыттар бойынша жаңа дағдыларды игере алады. Курсеры – это онлайн-площадка, созданная. Курсеры – бұл онлайн алаң. Америкалық жоғары оқу орындарының профессорларымен бірлесіп құрылған. Түрлі бағыт бойынша 4 мыңнан астам онлайн курс қол жетімді. Сурет өнерінен бастап IT-технология, блокчейн, бизнес, математика, биология, медицина сынды салаларды қамтиды. Негізге Coursera онлайн дайындық аясында қазақстандықтарға 50 мың орын бөлді. Ынтасы бар кез келген адам курстан өтуге болады. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі еңбек ресурстарын дамыту орталығымен бірлесіп өтінімдерді қабылдауды жүзеге асырды. Олар еңбек кейзет сайт арқылы қабылданады. Бірнеше күннің ішінде 4 мыңға жуық қазақстандық өтініш жіберген, алайда бос орындар әлі көп. Продолжительность курсов, ну, в среднем от... Курстың ұзақтығы орта есеппен 4-тен 10 аптаға дейін барады. Бұл қатысушының өзіне байланысты. Ол күніне 2 немесе 3-5 сағат айналыса алады. Егер курсты тез аяқтаса, сертификатқа да жылдам ие болады. Ол оқу кестесін өзі жасай алады. Онда бейне лекциялар бар. Соған сәйкес тапсырмаларды орындайды. Толығымен өз бетінше жұмыс. Сондықтан көп нәрсе студентке тікелей байланысты. Ол өзінің дағдыларын жақсартқысы келсе, онда өте пайдалы курс. Ешқандай шетелдік жоғары оқу орнына бармай-ақ, әлемнің ең үздік университеттерінен білім алуға болады.
Еңбек ресурстарын дамыту орталығы электрондық еңбек биржасында онлайн оқыту платформасын іске қосуды жоспарлап отыр. Демек, алдағы уақытта біліктілікті арттырамын деушілерге жақсы мүмкіндік болмақ. Цифрландыру біздің өмірімізге белсенденіп келеді. Ол тез дамуға мүмкіндік береді. Ал сіздер әдеттегідей барлық жаңашылдықтар туралы цифрлық Қазақстан хабарынан біле аласыздар.